Қарағандылық қоғам қайраткері қала тұрғындары үшін телескоп арқылы айды тегін көрсетті. Алайда бұл полицияның назарын аударып, белсендіні бөлімшеге алып кетуге шақ қалды. Карина әлеуметтік желілерде қоғам қайраткері айды тамашалауға шақыратын туралы хабарландыруды көріп, күйеуімен балаларымен бірге сол жерге барды. Көптеген адамдар жиналды, бірақ оқиғаның ортасында келеңсіз жағдай орын алды. К нам подошли полицейские, их было трое, вот там еще стоит полицейский, и хотят забрать Дамира в отделение. У нас в Караганде редко проводят... Қарағандыда сирек осындай нәрсе стандартты, тірліктен көрі ерекше құбылыс адамдар үшін бұл қызық. Біз концерт қана емес, осындай ғылымға байланыс нәрсе көруіміз керек. Керемет қой бұл нәрсе. Мен Дамирға оның ұйымдастырғанына ризамын. Мен оның зардап шеккенін қаламаймын. Дамир Каримов қарағандылықтарға тәуелсіз эколог, музыкант, психолог және әуесқой астроном ретінде танымал. Оның үстіне ол туылғаннан бастап зағип. Осыған қарамастан велосипедпен жүреді, тіпті бір рет Алматыға дейін жетіп кері қайтты. Ол бір кездері қымбат телескоп сатып алған. Енді оны кейде қараңғы түскенде сыртқа шығарып жұлдыздарға тегін қарауға мүмкіндік береді. Полицейлер ылғи келеді, дейді Дамир. Бірақ бұл жолы полиция оны алып кете жаздады. Я не против, что полицейские делают. Мен қарсы емеспін, полиция қызметкері өз жұмысын істеп жатыр, мен жақтаймын. Біз оларды жиі кінәлаймыз. Біз тұрғанда кешкі уақытта 10 мотоцикл өтті, Майқұдықта дыбысы естілген. Көліктер өтіп бара жатқан музыкасы көрші ауданда естіледі. Мас адамдар өтті, ал полицейлер бір сағат бойы тұрып, мен түсіндірме жазуымды аяқтағанымды күтті. Полицейлердің айтуынша, жүрекі телефонына тұрғындардың бірі белгісіз біреудің заңсыз кәсіпкерлік қызметпен айналысып жатқанын туралы өтініш түскен. Кешкі сағат 21:00 шамасында 102 телефонына қала тұрғыны қоңырау шалып, белгісіз азаматтар кәсіпкерлікпен айналысып жатқандығы туралы хабарлама түсті. Оқиға орнына сол жақта жақын маңда жүрген полиция жасағы жіберіліп, аталған іс-шараны ұйымдастырушылардың бірі полиция бөліміне жеткізілді. Кейін олардың құжаттары барлығы тексерілгеннен кейін азаматшаға әңгімелесу жүргізіп, ол азаматша үйіне жіберілді. Сондықтан тіпті игі іс жасаса да адамдарға рұқсат алу үшін әкімдікке жүгінуге кеңес берілді. Мәселе мынада, дейді Дамир, рұқсатты алдын ала алу керек. Ал бір айда сіз рұқсат етілген күні аспанның ашық не бұлтты болатынын біле алмайсыз.